Зейнетақы салымдарының бір бөлігін алу үшін қажетті жеткілікті шегі төмендетілді. Мәселен, бұған дейін 30 жастағы салымшылар үшін шек 2 миллион 518 мың теңгені құраса, жаңа деректер бойынша 2 миллион 500 мың теңге болды. Яғни 18 мың теңгеге төмендеді. 40 жастағы салымшылардың шотында енді кем дегенде 3 миллион 420 мың теңге болуы тиіс. Бұдан артылған ақшаны салымшылар баспана алуға және емделуге жұмсай алады. Жаңартылған кесте бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ресми сайтында жарияланған. Қор мамандарының пайымдауынша осыдан кейін жинақтарының бір бөлігін мерзімнен бұрын ала алатын салымшылардың саны аз да болса артуы мүмкін. Жеткілікті шегін санайтын ереже болған жоқ болатын. Қазіргі күнде ереженің жаңағы жобасы бар, белгілі бір методика бар. Сол методика болған бойынша біздің жаңағы актуарийлер есептеген кезде осындай өзгерістер болды. Мына 2021 жылдың жаңағы экономикалық көрсеткіштері бар, солар өзгерді ғой. Соның бәрін салық методикамен санаған кезде осындай цифрлар шықты. 10-15 мың, 17 мың теңгеге төменірек ең бірінші жарияланған сомадан. Еске салайық, қаңтардың 2-сі күні президент зейнетақы жинақтарының бір бөлігін мерзімінен бұрын пайдалану туралы заңға қол қойған болатын. Қалайда әзірге бірде бір қазақстандық артық ақшасын шеше алмайды. Салымдарды алу ережелері әлі бекітілген жоқ. Еңбек министрлігі істі қаңтардың ортасына дейін тындырамыз деп сендірді.